Хабар ұсынады. Астана телефильм. Хабар акционерлік қоғамы Астана телефильм жауапкершілік шектеулі серіктестігі компаниясымен бірігіп түсірген «Жігіттер хикаясы». Басты рөлдерде Жан Байжанбаев, Азамат Шарғынов, Вячеслав Балашов, Асылбек Қапаев. Сценарийін жазған Лейла Ақынжанова. Қоюшы режиссері Айбек Дайырбеков. Қоюшы операторы Самат Шәріпов. Қоюшы суретшісі Антония Кушевская. «Жігіттер хикаясы» 8-ші бөлім. Ауруханадан шыққан Сабыр Талғаттың жомарттық танытқанына қайран қалды. Енді отбасымен тұратын оның баспанасы бар. Ал Талғаттың бұрынғы әйелі Жәмила үйдің Сабыр мен Дианаға тигенін естігенде есінен адаса жаздайды. Тимур ақыры Еркемен кездеседі. Жастар бақытты, бірақ сол кезде Тимур Еркенің бір кездері Диананы құтқарып, өзі опат болған Қайраттың жиені екенін біледі. Еркенің анасы Альфия Диананы өмір бойы жек көрген екен. Тима, оңаша кезде өзіңе бір сұрақ қояйын деп ем. Айта бір, үйдің артынан турник көргем. Соған шамал тартылайын деп ем. Дұрыс, оның жөн. Ер адам әрдайым жараған аттай сергек қалыпты болуға жеті. Бір үйде тұрып жатқанымызға бірнеше күн болды. Анаң үшеуміз бір үйдің адамдары тәріздіміз, бірақ сен мені әкең санамайсың ғой. Солай ма? Жоқ, мен сіздің туған әкем екеніңізді білем. Оған қуаныштымын. Иә, түсінікті. Анаңды ренжіткің келмейді ғой. Әйтпесе менің бар жоғым саған бәрібір. Сіз шынымен интернетте жазғандай атты аңызға айналған боксшысыз ба? Мақтану ер адамға жараспайтын қылық. Жаттықтырушы сені жақсы қимылдайды дейді ғой. Қане, көрсетші, қазір ме? Жоқ, айқасқан кезде қалай қимылдайтыныңды көрсет. Жақсы, көрейін. Болды, болды, болды. Жаман емес. Тек жайлап, ақырын және сирек. Қолыңды бетіңе жақын ұста, жоғары, иә. Қазір мен саған көрсетейін. Жоқ, сіз отырыңыз, қабырғаңыз ауырады ғой. Мен бәрін түсіндім. Жақсы, бәрін түсіндім. Жақсы. Айтыңызшы, бірден нокаутқа түсіру үшін қалай ұру керек? Бірден нокауттың қажетіне. Көрермен жақсы айқас көруі керек. Ал егер саған шоқ парала жүгірсеші, тында, мен өмір бойы шаршаланға шығып білем. Мен бұзақлардан да, көшедегі мастардан да қорықпайым. Олар мені көріп өздері шетке ығысады. Түсінесің бе? Керемет, мен де сондай болсам ғой шіркін. Сіз мені жаттықтырасыз ба? Әрине жаттықтырам, олым. Маған ренжімеңіз, әзірге әке деп атай алмаймын. Үйренуге біраз уақыт керек. Оған қандай реніш болсын, Тимур. Қалай болатын уақыт көрсетеді. Қане, одан да жаттықтырушыны таңдандырған соққыңды көрсетші. Қане. Ой, Ләззат, мүмкін тойдың қажеті жоқ шығар. Сабыр, 20 жылдың орнын тезірек толтырғысы келетіндей үйленгенше асығады. Онысы жөн, оған кедергі жасама. Еркек емес пе, өзі шешсін. Мүмкін Мәскеуге қайтармын. Сенің орның осында. Бұл елде, қалада саған жат емес. Ал ұлың болса, қазақ. Оған ер адамның тәрбиесі керек. Ер адамның тәрбиесі. Ой, Сабыр, Тимурмен бар болғаны, сыпайы ғана сөйлеседі.
Қайдағы тәрбие? Ал сен қала ойлап едің? Уақыт өтсін. Олар бір-бірін жақындағана білдемес пе? Еркектер біз сияқты емес, жылдам үйрен салмайды. Тіпті ең бастысы ол демес. Сонда не? Еркектер ұзақ бақылайды. Оларға уақыт керек. Қиын сәттерден, ұрыстан, төбелестен өткен соң ғана бір-біріне сене бастайды. Олар жаратылсына сондай. Солай. Да. Сәлем, баспанасыз. Сәлем. Тыңда, Жәмиле. Осы сен мазамдалғанды қашан қоясың, а? Мен саған бәрі бітті деп едім ғой. Несі түсініксіз? Түсініксіз нәрсе көп. Бәрінен бұрын үйіңді еш пайдасы тимеген адамдарға бергеніңді түсінбедім. Енді мына қонақ үйде қалай тұрып жатырсың? Сені көргенше жақсы тұрып жатқам. Сабырға кел. Олар сыпайы. Әрине, ондай ақша үшін неге жылы жымимасқа? Ал сен менен қалай ұялмайсың? Солай ма, не үшін? Қызықсың, Талғат. Мен саған қиын сәттерде сенің жаныңда болдым. Үлкен үйге жетсем деген тілегімді өзің білесің. Есіңде ме? Сен маған арманымдағы үйді салуға уәде бергенсің. Сол кезде тұрмысқа шық деп. Сөз салып жүрген болатынсың. Мұның адамгершілікке жатпайды. Сенің есте сақтау қабілетің дұрыс па, Жәмиле? Олай болса, есіңе салайын. Мен тақырға отырған кезде сен мені тастап кеткенсің. Мен жаспын. Көріктімін, жолы болмаған адаммен өмірімді қор қылмаймын деп кетіп қалған болатынсың. Енді саған не керек? Сабырың баяғыда қиналып жүрген. Лехаң мен Айдарың да шекесі қызып жүргені шамалы. Ал сен бұрын мұндай жомарт болған емессің. Мәселенің бәрі ана елде... Доғар! Неге? Шындық шымбайыңа батып кетті ме? Ол келгелі бері өзгеріп сала бердің. Оның баласының кімдік екені белгісіз. Бәлкім сенің балаң шығара? Сен сырыңды білдірмейтін адамсың ғой. Қандай жиіркенішті едің. Сен өзіңнің қалай тұратыныңда, ал Диананың 20 жыл бойы қалай тұрғанын салыстыр. Оның күйеуі, ұлы және үйі бар екеніне таңдан ба? Ал сенің жүрегіңде өшпенділіктен басқа ештеңе жоқ. Талғат, бұл сөзіңнің бәрі жалған екеніне мен сенің көзіңді жеткізетін болам. Олай болса, Ерке, мен сенің жаңа досыңмен танысуға әзірмін. Әке, ол жақсы жігіт. Саған бірден ұнайтыны сөзсіз. Ол өте ақылды, мақта, өте мейірімді. Оның бәрі әрине жақсы ғой. Әке шешесі кімдер екенін, не істейтінін, фамилиясы қалай екенін білдің бе? Әке шешесінің арасында біраз оқиғалар бар. Қандай оқиға? Қарапайым дей алмайсың. Иә, нақты айтқанда солай. Көп замай Тимур фамилиясын ауыстырады. Маған мұның ұнамайды. Фамилиясын ауыстырғаны қалай? Қыздар тұрмысқа шыққанда фамилиясын ауыстырмау үшін еді. Ал жігіттің фамилия ауыстырғаны қалай? Әке, сен неге бірден күдіктеніп жаман ойлайсың, а? Неге? Өйткені сенің әкең ақылды адам. Бірталай жасқа жеткен, білетіні көп. Жарайды. Бүгін сағат 8-де кафеде кездесейік. Жігітіңді көрейін. Маған оның кім екені күмәнді көрінеді. Иығыңды жоғарыста, қолыңды да.
Бокспен айналысқан жас кезінде есіме түсірейін деп едім, мені серік қыласың ба? Әрине. Қане алайын, жылдам. Байқа, Лех. Тимурдың қимылы шапшаң. Қазір соққының асында қаласың. Бастадық. Сабыр, мен машинамен жүрмін. Талғат сені жұмыстармен бір жерге апарып келу керек деп еді. Сосын мен өз шаруаларыма барайын. Ол не қылған шаруа екен? Айтсаң шенді, не қылған шаруа? Көңіл қосқан қыздар болып еді. Солардың балалары бар көрінеді. Мүмкін, менің балаларым болар. Соны білейін дегенмін. Сосын, бірден екеуін үйленесің бе? Өзім білем. Абайла, Леха. Егер салдырлаған машинаға деген құштарлығың болмаса, боксшы болар едің. Салдырлаған машиналарды жөндеген қызықты. Олардың тарихы бар. Ал жаңа машиналар не? Шың пысады. Сенің олың шынымен де мықты екен. Сізден бір нәрсе сұрайын деп едім. Не нәрсе? Досыңыз Қайрат опат болған автобус оқиғасы жайында. Айтыңызшы. Қайрат. Болды, үзіліс. Жарайды, отырыңдар. Қартайыпсың, Леха. Екемсізсің. Сен не сұрайын деп едің? Сіз Қайраттың әпкесі Альфияны жақсы танисыз ғой. Есіңізде ме? Ол жайында сөйлеспедік қой. Иә, әрине. Қайраттың әпкесі бізді өлердей жек көреді. Ол Диана мен институтта бірге оқыған. Иә. Сосын не болды? Сосын ол анаң екеуімізді екі жаққа айырды. Мен Диана мен қарым қатынасымды үздім. Оның Диана туралы айтқан өтірігіне сендім. Жас кезде адам ақымақ болады ғой. Мен Диананың аяғы ауыр екенін білмедім. Міне. Жағдай осылай болды, ұлым. Мазамдалма, Жәмилә. Мен сені көргім келмейді. Талғат, қымбаттым, қалай түсінбейсің? Мен сені сүйем, Талғат. Ал мен сені сүймеймін. Ауызым күйген. Сені көргім де дауысыңды естігім де келмейді. Сен жақсылап ойландың ба? Иә. Ендеше тыңда. Мен ол үйді өртеп жіберемін. Есің ауысқан ба сенің? Сәлем. Сәлем. Бүгін кешкі сағат 8-де әкеммен танысасың. Дайын бол. Қайда? Біздің үйдің астындағы кафені білемісің? Сонда. Жақсы. Сен қобалжып жүрсің бе? Шынымды айтсам, қатты қобалжудамын. Оған ұнасаң жақсы болар еді. Әкем қызық адам деп едім ғой. Өте қатал. Сондықтан әке шешең туралы кез келген сұраққа дайын бол. Не сұрауы мүмкін? Бәрін. Мамаң мен әкең кім? Олар қалай танысқан? Қандай әулеттен шыққан? Және тағысын тағылар дегендей. Опера театрына қалай баруға болады? Тура жүресің де солға. Рахмет. Әке шешемнің өмірінің кейбір тұстары оған ұнамайтын шығар деп ойлайым. Білмеймін. Олай деме. Тек шын мәнісінде қалай болғанын айт. Сосын уайымдама, жарай ма? Әке шешелеріміздің арасында араздық жоқ деп ойлаймын. Ондай болу мүмкін емес. Ондай да бола ма? Болған. Баяғыда атамның атасының атасы қалыңдықтың арғы атасының атасымен жауласып келгендігі үйлену той үстінде мәлім болыпты. Сөйтіп бәрі басталған. Мен бәрін қазғалтында айтамын. Менің әке-шешемнің қарым-қатынасы бір кездері
Осындай жауластықтың кесірінен бұзылған 20 жыл өткен соң екеуі қайта бас қоспақ болып отыр. Мәссаған, ондай қазіргі заманда болмайды деп ойлаған едім. Мен де солай ойлағам, алайда бәрі болып шықты. Бір-бірімізге айтарымыз әлі көп болды ғой. Иә, дұрыс айтасың. Меніңше Тимурға ештен айтудың қажеті жоқ. Ана Еркенің кесірінен Тимурдың әкесі опат бола жаздаған, бірақ араларында пәленде ештеңе жоқ сияқты. Солай емес пе, сосын не болмақ? Мүмкін ертең-ақ екеуі екі жаққа кететін шығар, сондықтан оны білудің қажеті не? Баланың жүрегін бекер жаралаймыз. Бала деймісің? Ол ана қыз үшін тауда мерт бола жаздаған жоқ па? Ал сен араларында ештеңе жоқ деймісің? Иә, өтірік тас, соның дәлелі. Меніңше Тимурға ол отбасымен байланысудың мүлдем қажеті жоқ. Ал бұл махаббат болса ше? Еркенің әкесі Айбасов. Сұмырай адам. Бұл бәрібір олардың қосылуына жол бермейді. Шындықты жасыра алмайсың. Сонымен не істейміз? Қайталап айтам. Бәрін Тимурға тап қазір айту керек. Айбасовтардың қандай отбасы екенін білсін. Сосын не істейтінін өзі шешсін. Біз оны өмір бойы жетелеп жүре алмаймыз ғой. Сәлеметсіздер ме? Сәлем. Сен қалай кірдің? Есік ашық тұр екен. Мен жауып қойдым. Жаптым. Тыңда, Тимур. Біз сенімен сөйлесуіміз керек. Мен де сіздермен сөйлесуім керек еді. Кеңес сұрайын деп едім. Бізден қайбір кеңес шығады дейсің? Мен бүгін сүйікті қызымның әкесімен кездесем. Мүмкін мен білмейтін дәстүр әдет ғұрыптары бар шығар. Мен өзімді басқаша ұстауым керек болар. Сол жағынан мен ештеңе білмеймін. Тоқта. Бүгін кездесесің бе сонда? Бүгін? Иә. Кешкі 8-де. Бойдақтардың бәрі солай емес пе? Талғаттың үйінде де жолмаған ыдыс аяқтар үйіліп жатыр. Қаншама жыл өткеннен кейін сені көргенім әрі ұнайды. Әрі біртүрлі көрінеді. Сабыр, 20 жыл өтті. Бірақ мен ештеңеге өкінбеймін. Ал мен өкінем. Қандай ақымақ болғам. Бір кездері сен туралы айтқан сандыраққа сенгеніме өкінем. Қап. Қане, оны еске түсірмейік. Одан да жаңа өмір бастайық. Егер жарас алмайтын болсақ, екі жаққа кетеміз. Мен сенен кешірімді сұраған жоқпын. Сабыр, ол туралы айтпайықшы. Мен оны қаламай. Жарай ма? Сен басқа адамды сүйеді деген жалған сөзге сендім. Тіпті шын мәнісінде қалай екенін сенен сұрағанда жоқпын. Сен мені сол үшін кешір аласың ба? Сабыр, шынымды айтсам, тіпті қалай болғанын өзімде білмеймін. Сен жоғалып кеттің, келмедің, телефон соқпадың. Мен бір ай бойы жыладым. Сосын жүктекенімді білдім. Содан кейін институттан құжатымды алдым да Мәскеудегі тәтеме кеттім. Міне, шын мәнісінде болған біткені осы. Мен бәрін айтқым келеді, Диана. Оны айтуға тиіспін. Мүмкін сен мені кешіре алмайтын шығарсың. Диана. Сабыр, енді бәрін басынан бастайықшы. Өмірдің жаңа бетін ашайық.
Әкесімен бүгін кездесемін дейсің бе? Жарайды. Қысқаса, біз саған бір нәрсе айтуымыз керек. Мүмкін қажеті жоқ шығар. Қажет леға, дауласпа. Әйне, менен біреу бірдеңе сұраушы мед. Не айтасыздыр? Ерке жайында ма? Ал жақсы, құлағым сіздерде. Сонымен бұлай, Тимур. Сенің әкең велосипедші қыздың кесірінен опат бола жаздады ғой, ал ол сенің сүйікті қызың Ерке. Мұнымен әлі біткен жоқ. Оның әкесі сабырдан алдап қолхат алып, оны мас күйінде машина айдады деп айттады. Солай. Онымен қоймай, Талғат екеуіміздің де үстімізден полицияға шағымданған. Айдары бізді ол жерден зорғы дегенде алып шықты. Міне осындай жағдайлар болған бауырым. Сен бізді естіп тұрсың ба, Тимур? Естіп отырмын. Тым болмаса, бірдеңе десеңші. Басым шырайын алып кетті ғой. Бірақ менің де сіздерге айтарым бар. Сондықтан дайындалыңыздар. Қайраттың әпкесі Альфия есіңде ме? Әрине есімде. Қайрат қайтыс болған кезде оның маған өшпенділікпен қалай қарағанын, мектепте қағып соғып жүретінін, ал институтта ағамды сен өлтірдің деп кінәлағанын ұмыту мүмкін емес. Ешқашанда. Сол Альфия маған сені асылы жанмен кездеседі. Соған тұрмысқа шыққалы жүр деп айтты. Мен оны тіпті жөнді танымаймын да. Біз бір-екі рет жүздескенбіз, бар болғаны сол. Ол курстағы бір қызға үйленбекші болып жүрген. Аты кім еді? Алтынай мед, қарлығаш болу керек. Торғай тәрізді, кіп кішкенте қыз болады. Ол сол қызға үйленді. Ал мен ақымақ болдым. Асыл жан екеуіңнің араларыңда бірдеңе бар дегенге сендім. Түсінікті. Сенің бүтін қалада бала мен жалғыз болғаныңды ойласам, өзімді ешқашан кешіре алмайым. Жанға бататын ол емес. Бәріне қиыны. Альфия қаншам адамның тағдырына зардабын тегісті. Оның маған тақпаған айыбы жоқ. Қайраттың өліміне мені кінәлі санайды. Біздің бәрімізді айыпты деп санайды. Бәрін енді түсіндім, Диана. Кешірім сұрап алдыңа шығылайын. Тек жыламаш. Сіздерге олай жасағаны әрине қатыгездік. Бірақ бұл оқиғаның жартысы ғана. Қазір сіздерге тағы бір нәрсе айтып берейін. Айтайын ба, жоқ па деп ұзақ ойландым. Қане, айта бер. Леха, сабыр ет. Жарайды, қысқаса. Ерке автобуста бәрің бірге келе жатып, қайтыс болған Қайраттың жиені. Солай. Не? Түсінбедім. Оның анасы Альфия, Қайраттың туған әпкесі. Ол менің анамды өмір бойы жек көріп өткен екен. Міне жағдай солай. Тамаша. Жоқ. Қайдағы бір сандырақ. Мұндай өмірде болмайды ғой. Болады. Бұл жайттың бәрін өзім анықтауым керек. Сондықтан анама да, сабырға да, яғни әкеме ештеңе айтпаңдар. Мен бәрін өзім анықтауым керек. Тағы бір құпия шықты. Ләззат, Жәмилә, сәлем. Келгеніңе рахмет.
ақыры жеттің ау. Не боп қалды, Жәмила? Ләзәт, не болған білесің ғой? Зығырданым қайнағаннан қаным бас мотивейтін шығар. Түсінесің бе, біреу айтпасам жарылатын түрім бар. Әуелі сабыр етші. Жұрт бұрылып қарап жатыр. Мені осы неге жаратпайсыңдар, а? Ой, тағы да бастадың ба. Талғат үшін менің тіпті Диана құрлық қадырым жоқ. Құдды сол келгелі ғана оның өмірінің шырайы кірген тәрізді. Өзі бір сұрқия. Ол менің үйімді тартып алды. Жәмилә, Диананың бұған қандай қатысы бар? Талғат үйді сабырға сыйлады ғой. Сабырға? Я. Қайдағы? Жақын маңда болсын. Еш қайда кетіп қалмасын деген оймен Дианаға сыйлап отыр. Жәмилә, сен артық кеттің. Ләзат, мен Талғаттың заңды бұрынға елімін. Ол үйде бір күнде де тұрған жоқпын. Ал анау 20 жыл қаңғырып келіп, бірден хан сарайға төбеде түсті. Анау мынау емес, элиталы аудандағы. Кейбір нәрселерді, Жәмилә, мен саған түсіндір алмайым. Ер адамдар достықты адамгершілікпен, бір-біріне қол ұшын берумен бағалайды. Ал енді үйге келетін болсақ, мен саған оны түсіндіріп берейін. Талғат ол үйді салған кезде екеуің ажырасып кеткен болатынсыңдар. Ал енді келіп, ол үйді менен тартып алды дегенді қайдан шығарып жүрсің? Ол әу бастан сенікі болған жоқ. Мейлі, сол аяқ болсын. Бірақ ол үй Дианаға да бұйырмайды. Ешқашан. Ешқашан. Естимісің? Ешқашан. Қандай шешімге келдің, Тимур? Шешетін несі бар? Оған бәрін қазғалтында айтып берем. Жарайсың, жігітім. Оның жөн болар мекен, Тимур. Ақылға салу керек. Ақылға салатын несі бар? Ерке мені жек көретін болса түсінем. Өйткені оның ағасы менің анамның кесірінен қайтыс болды ғой. Онда бәріміз бірге болдық. Диананың кінәсі жоқ. Солай болуы мүмкін, бірақ Еркенің туыстарының пікірі басқаша. Қызығы, қаншама жылдан кейін ол оқиға қайта жаңғырды. Бірақ Еркені менің де жек көруіме себеп бар. Менің әкем соның кесірінен мерт бола жаздады ғой. Дұрыс айтасың. Ал енді осыдан кейін онымен қалай кездесесің? Шынын айтайын ба? Әрине шыныңды айт. Бәрі дұрыс. Кездесеміз. Орынды жауап. Тыңдашы, Ерке. Қызым, досыңа басқа жерге келуді өтінші, жарай ма? Менің жоспарым өзгеріп кетті. Қонақ үй кофеханасында Саламат ағаңның кеңсесі бар еді ғой, есіңде ме? Маған сол жер ыңғайлы. Жақсы. Жарайды, қызым, сау бол. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Мені танисыз ба? Жоқ, не боқ болды? Қалайша. Боқшы сабырға ауруханаға барғанда танысып едік қой. Менде сіздің визиткаңызда бар. Міне, Мұрат Ілиясұлы. Сондықтан жалтарамын деп ойламаңыз. Я, есіме түсті. Шаруаңыз бар меді? Кешірім өтінем, менің уақытым жоқ. Я, маған сіздің кеңесіңіз қажет. Тыңда, қымбаттым. Талай уақытты бастан өткердіңіз, олай ма? Сіздің бұрынғы күйеуіңіз қарақшы, алаяқ және бұзақы болып шықты. Ал оның достары біреудің пәтеріне кіреді. Оны дегеніңіз, Мәке? Мен білетінімді айтып тұрым. Бұдан былай маған жақындамаңыз. Боксшың да бәріңде бірдейсіңдер. Кетіңіз. Болды. Кетіңіз. Ой, сұмдығай. Сұмдық. Бұлай деп ойламап едім.
Сабыр, Тимурдың бір қызбен кездесетін білесің ғой. Солай ма? Сені мен... Ұлымыз жайлы сөйлескен бір түрлі екен. Мен қаншамашыл өз-өзіме сөйлестім. Оның әкесі де, анасы да болдым. Кешір, кешір. Біздің ұлымыздың балалық шағы туралы ештеңе білмейтінім өкінішті. Кешір, Диана, оның ғашық болып, қызбен кездесе бастағаны үлгергенім жақсы болыпты. Солай ма? Иә, ол қызбен интернет арқылы танысыпты. Осында келген кезде алғашында жүздесе алмады. Сөйтіп ақыра олар кездесті. Жақсы. Жарайсың, Тима. Сабыр, менің не ойлайтынымды білесің бе? Тимур ер жетті. Мүмкін, олардың бір ойлағаны бар шығар. Тамаша емес пе? Несі бар? Түсінесің бе? Олар бір-бірін сүйіп қалып, үйленгілер келсе. Ал мына жақта біз үйленіп жатсақ, баланың қылығы болмай ма? Жұрттан ыңғайсыз емес пе? Диана, осыдан бірдеңе деп немесе жақтырмай көрсін, мен сенің жарым болғаныңды қалаймын. Болды, әңгіме осымен тәмәм. Сабыр, асықпашы, сенен өтініп сұрайтыным. Сен мен үшін бөтен адамсың десе де болады. Сондықтан алғашқы кездері бөлек ұйықтайық. Иә, әрине, түсінем. Әке, танысып қой. Тимур осы. Бұл менің әкем, Мұрат Ильясұлы. Сәлеметсіз бе, өте жақсы. Сәлемет бісің, отыр. Ал жігіт, танысқаныма қуанышты мен. Байқауымша өзің батыл жігіт екенсің. Сонымен өтірік тасқа қалай барып келдің? Жақсы барып келдім. Көрікті жер екен, тамашалап қайттым. Сәлеметсіздер ме? Нешесіздер? Шай, кофе? Шай беріңіз. Сүтпен? Сүтпен, иә. Сізге, маған лимонад. Сізге, маған ештеңе керек емес, рахмет. Менің аңғарғаным бұл жерде қыздың әке шешесінен рұқсат сұрамай кездесуге болмайды екен. Солай ма? Дұрыс түсінгенсің. Бұрын жігіттер қызбен кездесу үшін көптеген сынақтардан өтетін болған. Қане, айтып отыр, әке шешен кімдер? Қане? Мәскеуде туып өстім, мектепті де сонда бітірдім, жұмыс істедім, ал қазір институтқа түскелі жүрмін. Әкең кім? Әкем қайтыс болған деп ойлаушы едім. Жақында анамды Алматыға шақырды. Жақындарының бірі жол апатына ұшырапты. Иә. Жол апатына? Иә, оқиға былай болған. Аяқ астынан велосипед мінген қыз жолға атып шығыпты. Сол себепті ол адамның бағанға қарай бұрылуына тура келген. Иә. Оған сенің қандай қатысың бар? Ол адам менің әкем болып шықты. Не? Түсінімші боксшы Сабыр Қадыржанов. Сенің әкең бе? Иә. Ал сен велосипедте болған қыздың кім екенін білетін боларсың деп ойлайым. Иә, оны жақында ғана
бірнеше сағат бұрын білдім. Сонда да менімен кездесуге келдің бе? Қандай мақсат бен? Мен Еркенің жақын досы болғым келеді. Менің әкемнің сіздің қызыңызға еш қарсылығы жоқ. Есесіне менің саған және сенің әкеңнің достарына қояр талабым көп. Ерке, кеттік. Әке, неге? Керісінше, Тимур бізге ашулану керек қой. Тимур, мен ұялып тұрмын. Бұлай болғанын қаламап едім. Болды, доғар. Ерке, бұдан бұлай ол оқиғаны да, мына жігіт туралы да естігім келмейді. Болды, кеттік. Әке, әке. Мұрат Елесұлы, мен сізге әлі бәрін айтып болған жоқпын. Бәрін? Ал қане жалғастыр? Не дер екенсің? Еркенің ағасы қайтыс болған автобустағы оқиға жайында айтқым келеді. Сол жайлы... Оны сен қайдан білесің? Оған қандай қатысың бар? Әке, оны Тимур қайтқан менмін. Жоқ, Ерке. Әңгіме ол жайында емес. Қысқасы, апат кезінде автобуста менің әкем мен шешем болған... Мүмкін емес. Қалай? Кім? Қалай ше? Сабыр Қадыржанов бас гитарада ойнаған. Ал анам Диана мектеп ансамблінде ән айтқан. Сенің анаң Диана ма? Диана? Соның кесірінен? Ерке, ол жазатайым болған нәрсе, оған ешкім кінәлі емес. Олардың отбасымен неге араласа алмайтынымызды енді түсіндің бе, Ерке? Яке. Ол жігітті неге өнемі қорғаштап жүруіміз керек, а? Түсінбейм. Өйткені біз Мұрат Айбасовтың қандай адам екенін білеміз. Тимур қызға шындықты айтуды өз шешті ғой. Солай емес пе? Қалада қыздар толып жүр. Интернет арқылы миллиондаған адамдар танысады. Ал ол өзінің әкесін мерт қыла жаздаған Қайраттың жиенімен танысады. Бұны қалай түсінуге болады? Сондықтан тыныш қана отырып, сақтық жасаймыз, жігіттер. Ерке, Ерке, тыңдашы мені. Тиіспе маған, жылама. Көп жыл бұрын болған ол оқиғаға ешкім кінәлі емес. Енді біз бір-біріміз туралы шындықты білеміз. Осылай дұрыс болады. Бар, сен Диананың ұлысың. Мен сенімен бірге бола алмаймын, көргім келмейді сен. Түсінші, Тимур, мен ештеңе істей алмаймын. Басқа малым жоқ. Қош бол. Сегізінші бөлімнің соңы.